мүмкіндігі шектеулі жанға жұмыс жоқ. Осындай проблеманы облыс әкімінің қабылдауына келген үшінші топтағы мүгедек Александр Липаева жеткізді. Ол бірнеше жылдан бері тұрақты жұмысқа орналаса алмай жүр. 25 жастағы петропавлдықтың базынасын тыңдаған Құмар Ақсақалов мәселені шешетіндігін айтты. Облыс әкімінің қабылдауына келген Александра Липаева Құмар Ақсақаловтан жұмыс сұрай келіпті. Үшінші топтағы мүгедек жұмыспен қамту орталығына да барған. Бірақ ондағылар нәзік жандыны үнемі уақытша екі қолға бір күрекпен қамтиды екен. Жұмыспен қамту орталығына жүгіндім. Олар мені қоғамдық жұмысқа ғана орналастыра алады. Оның өзі 28 желтоқсанға дейін ғана созылады. Кейін тағы бос орын іздеуім керек болады. Сізге осы мәселені шешіп берсе екен деймін. Яғни мен тұрақты түрде екі қолға бір күрекпен қамтылғым келеді. Маған жарты ставка болса жетеді. Өйткені мен спортпен шұғылданамын. Оны да тастағым келмейді. Александраның спортта да жетістіктері жоқ емес. Ол талай байрақты бәсекелерде өңір намысын қолдан бермеген. Нәзік жандының базынасын тыңдаған өңір жетекшісі оның осынша белсенділігіне тәнті болды. Және міндетті түрде жұмыс мәселесін шешіп беретіндігін айтты. То, что она тренируется, несмотря ни на что, показывает результаты, это же пример. Мүгедектігіне қарамастан спортпен шұғылданып, жетістіктерге жетуіңіз көпшілікке үлгі. Көптеген жарымжан жандар өкінішке орай отырып қалады. Әрине, мәселеңізді шешеміз. Қала әкімі мен спорт және дене шынықтыру басқармасының басшысына тез арада тиісті бос орынды тауып, сізді тұрақты түрде екі қолға бір күрекпен қамтуды тапсырамын. Жиынға қатысқан спорт және дене шынықтыру басқармасындағылар оның жетістіктерін ескеріп, стипендия төлеу жағында қарастырып жатқандығын жеткізді. Мағжан Ахмадина, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.